Валюта нарығындағы тұрақсыздықты назарға алған Атамекен бизнес редакциясы қазақстандықтардың жалақысын жыл сайын инфляцияға индекстеу мәселесіне ерекше ден қойды. Осы ретте тілшіміз Саят Ермек еңбек министріне жұмыс берушілер жалақыны неліктен инфляцияға бейімдеп индекстеуге міндеттелмейді деген сұрақты төтесінен қойды. Өйткені бағалар бағама шарықтағанның үстіне шарықтап жатса да айлық мызғымай тұр. Ал қолданыстағы еңбек кодексіне сәйкес жалақыға индексация жасауға жұмыс беруші міндеттелмеген, яғни өз еркінде. Неге еңбек заңнамасына жұмыс берушілерді жалақыны жыл сайын инфляцияға қарай индексациялауын міндеттемеске? Өйткені өзіңіз білесіз, қымбатшылық қысып баратыр, инфляция 20%-нан асып кетті. Сіздің осыған қатысты көзқарасыңыз қандай, және бұл жоспарда бар ма? Өте жақсы сұрақ. Жалпы жұмыс беруші мен жұмыскердің ортасындағы еңбек қарым-қатынастары, ол екеуінің ортасындағы қарым-қатынас мемлекет өз жерде қатысы жоқ. Бірақ біз еңбек кодексінде жазғанбыз. Егер де коллективный договор дейміз ғой, ұжымдық шартта қаралған болатын болса, онда жұмыс беруші міндетті деп. Сондықтан да қазір біз мына депутаттар тарапынан еңбек кодексіне тағы да қосымша инициативный түрде өзгерістер енгізіліп жатыр. Осы мәселені ұжымдық шартқа бұрын мүмкін қарастыруға деп аталатын болса, енді міндетті түрде кіргізу жөніндегі жаңағы ұсыныс енгізілген, біз осы ұсынысты қолдап жатырмыз. Ал ел бойынша 500 мыңнан астам такси жүргізушісі мен 2000-дай курьер салық төлейтін болады. Әңгіме Яндекс, Индрайвер, Глова, Вольт сияқты платформалар арқылы жұмыс істейтіндер жайлы болып тұр. Бұл санаттағы азаматтар енді тәуелсіз жұмыскер деп аталатын болады. Олар үшін салық пен басқа да әлеуметтік аударымдарды салық агенті ретінде платформа төлейді, немесе азаматтың өзі жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп аударым жасай алады. Мұндай өзгерістер енгізілген құжат Сенаттың бірінші оқылымында мақұлданды.